Берілген сандар тізбегінің 100-ші мүшесін табыңыз. Бұл сандар тізбегінің 1-ші мүшесі 15-ке тең, 2-ші мүшесі 9-ға тең, 3-ші мүшесі 3-ке тең, 4-ші мүшесі минус 3-ке тең. Енді осы сандар тізбегінің 100-ші мүшесін табайық, ол үшін көмекші кесте құрып алайық. Кестеміздің 1-ші бағаны тізбек мүшелерінің реттік нөмірі болсын, нөмірі деп жазып қойық. Келесі тізбектің екінші бағанында бізде тізбек мүшелерінің мәндері болсын. Әжеге жазып қойық мәні. Енді осы кестені толтырайық. Тізбектің бірінші мүшесі 15-ке тең, екінші мүшесі 9-ға тең, үшінші мүшесі 3-ке тең, және төртінші мүшесі минус 3-ке тең. Тапсырмада бізге тізбектің 100-ші мүшесін табу керек деген, ол үшін мына тізбектің заңдылығын түсініп алайық. Тізбектің 1-ші мүшесі 15-тен, тізбектің 2-ші мүшесі 9-ды алу үшін біз 6 санын азайтамыз. Келесі тізбектің 2-ші мүшесі 9-дан, тізбектің 3-ші мүшесі 3-ді алу үшін біз тағы да 6 санын азайтамыз. Және тізбектің 3-ші мүшесі 3-тен, тізбектің 4-ші мүшесі минус 3-ді алу үшін біз тағы да 6 санын азайтады екенбіз. Яғни, мына сандар тізбегінде кез келген мүше алдыңғы мүшеден 6-ға кем болады деген сөз. Тізбектің 1-ші мүшесінен 6-ны азайтсақ 2 шығады. Тізбектің 1-ші мүшесінен 6-ны 2 рет азайтсақ, тізбектің 3-ші мүшесі шығады. Тізбектің 1-ші мүшесінен 6-ны 3 рет азайтсақ, тізбектің 4-ші мүшесі шығады. Яғни, тізбектің кез келген мүшесі 15-тен 6-ны n-1 рет азайтқанға тең. Егер ол тізбектің мүшесін n деп қарастыратын болсақ, енді осы айтқандарымыздың барлығын жазайық. Сонымен бірінші мүше бізде 15-ке тең, 15-ті біз 15-тен 6 санын 0 рет азайтамыз деп жазсақ болады. Яғни 15 азайту 0 көбейту 6 деп қарастырсақ болады. Бұл бізде бірінші мүше. Келесі екінші мүшені қарастыратын болсақ, 9-ды алу үшін біз 15-тен 6 санын 1 рет азайтамыз. Яғни 15 минус 1 көбейту 6. Бұл бізде екінші мүше. Тізбектің үшінші мүшесін алу үшін біз 15 санынан 6-ны 2 рет азайтамыз. Келесі, тізбектің төртінші мүшесін алу үшін біз 15 санынан 6 санын 3 рет азайтамыз. Сонымен біз тізбектің 4-ші мүшесін қарастыратын болсақ, мына жерде 6-ны 3-ке көбейттік. 3-ші мүшені қарастыратын болсақ, 2-ге көбейттік. 2-ші мүшеде 1-ге көбейттік. Сонда бізде тізбектің кез келген мүшесін есептеу үшін 6-ны оның реттік нөмірінен 1-ге кем рет азайтады екенбіз. Енді тізбектің n-ші мүшесін қарастырып көрейік. Бізде мынандай өрнек пайда болады. 15 азайту 6 көбейту n-1. Яғни 15-тен 6 санын n-1 рет азайтамыз деген сөз. Енді осы сандар тізбегінің 100-ші мүшесін табайық. Ол үшін мына жазған формулаға n-нің орнында 100-ді қойсақ болады, немесе өзіміз анықтаған заңдылық бойынша 15-тен 6 санын 100-1 рет, яғни 99 рет азайтсақ болады. Жазайық. 15 азайту 99 көбейту 6. Енді осы өрнектің мәнін табайық. Ол үшін 99 бен 6-ны көбейтіп алайық. 99-ды 6-ға көбейтсек, 6-ны 9-ға көбейтсек 54, 4-ін жазамыз. 5-і ойда, 6-ны 9-ға көбейтем тағы 54, ойдағы 5-пен 59, 594 болады. Немесе мына көбейтіндіні ойша есептесек те болады. Бұл көбейтіндінің мәні 100 бен 6-ның көбейтіндісінен 6-ға кем сан болады. Сонымен 15 азайту 594. Енді мына айырманың мәнін табайық. Кіші саннан үлкен санды азайту үйреншіксіз немесе ыңғайсыз болса, минус таңбасын жақшаның сыртына шығарсақ болады. Сонда жақша ішінде
594 азайту 15 болады. Енді 594-тен 15-ті азайтсақ, 579-ға тең, сонда мынаның жауабы минус 579 болады. Сонда берілген сандар тізбегінің 100-ші мүшесі минус 579-ға тең екен.